Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нони. Құрметті достар, мен қазір Әминаға күшті бір пранк жасайын деп жатырмын. Әмина қазір залда отыр, мен қазір қасына барып, Әминаны мүлде байқамайтын боламын. Ол маған сөйлесе де, папа десе де, жыласа да, күлсе де, мен оған мүлде қарамаймын. Міне, Әмина залда мына жақта отыр. Қазір барамыз да, күшті пранкымызды жасаймыз. Сендер осы видеоға лайктарыңды басыңдар, комментарийге пікірлеріңді жазыңдар. Біз бастаймыз. Шш, кеттік, достар, сендер айтпаңдар, иә? Әминаның қасына барып отырамын да, байқамаймын. Бастаймыз. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Ла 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 ла. Дан-да-ра-ра. Дан-да-да-дан-дан. Опа. Так, телевизор көрейік. Пультті аламыз. Ал, рахаттанып отыр, футбол қарайын. Папа, неге өткізесің менің видеомды? Көріп жатырмын ғой мен. Так, теп, пас бер, пас бер. О, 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 әулетіп. Теп. Гол! Мә, керемет гол салды. Папа. Папа, маған қара. Давай, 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 тепси. Папа! Бір түрлі дауыстар шығып жатыр бір жақтан. Біреу мені шақырып жатыр ма? Папа. Білмеймін ештеңе. Футбол күшті кетіп жатыр. Мәссаған. Папа, мен саған сөйлеп жатырмын ғой. Теп! Ай, гол емес, гол емес. Маған қарамаймын дейсің ба? Онда көреміз. Ай, гол емес тағы да. Папа, мен 3-ке дейін санаймын. Қарамасаң, мен саған мынаумен ұрамын. Теп! 1, 2, 3, бұлай деп жатыр, пап. 3. Пап, Пас бер. папа, тағы да ұрайын ба? Ай, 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 ай. Достар, мен түсінбей жатырмын, бетім бір түрлі болып жатыр ше, анандай. Бетіме бірдеңе тиіп жатқан сияқты болып жатыр, бірақ түсінбей жатырмын не екенін. Футбол әдемі кетіп жатыр. Теп! Папа, осылай мені байқамайтын болсаң, мен қазір мен саған бір нәрсе істеймін. Гол! Папа, сен мені байқамайсың, мен енді өзім білгенімді істеймін. Так, пас бермей ма, не? Ә, менің бетім бір түрлі болып жатыр, құрметті достар. Жарайды, футболымды көре беремін. Ой, пас берсейші, Мбаппе! Ой, ё-моё, гол емес мынау тағы да. Теп, теп, теп! Ай! Қалай қисық тебесіңдер, түсінбеймін мен сендерді бар ғой. Құрметті достар, осы Әмина қайда екен? Мен Әминаны үйде көрген жоқпын әлі. Менің бетім ше андай бір андай салқын болып жатыр. Бетіме бір щетка ма бірдеңе тиіп жатқан сияқты. Сендер байқап жатқан жоқсыңдар ма, құрметті достар? Әмина қайда екен? Әмина! Әмина! Ал, Біреу ау деді ма? Мен құлағыма бірдеңе естіліп жатқан сияқты дауыс бар ғой. Ауырып қалдым ба екен әлде, а? Өзімді бір түрлі сезініп отырмын ше андай. Қасымда біреу бар сияқты, бір құлағыма папа деп жатқан сияқты. Жарайды, отыра берейікші. Ештеңе қылмас. Менің қасымда ешкім жоқ па, құрметті достар? Ұстап көрейінші. Так, ешкім жоқ қасымда. Ей, кім бар? А? Әмина бар. Біреу бірдеңе деді ма? Ешкім жоқ қой қасымда. Міне, диванда ешкім жоқ. Жарайды. Футболымды көре берейін. Өзімнің әдемі кетіп жатқан футбол. О, алыстан әдемі соққы жасады бізде. Бірақ та гол емес, гол емес. Әттең гол емес та. Әмина бізде қайда жүр екен? Ол мектепте ме екен, а? Әмина? Ау, Бірдеңе естіп жатсыңдар ма? Жауап беріп жатыр ма біреу? Жарайды. Папа, сен мені байқамай отыра бересің ба? Папа, маған қарамайтын болсаң, мен саған мынау суды төгем. 3-ке дейін санаймын. 1, 2, 3. Пас бер! Ей! Skip to my Lou, my darling. Lou, Lou, skip to my Lou, Lou, Lou. Ей, ей, Амина, не істедің сен? Өзің ғой маған қарамайған. Бұл пранк қой бұл. Мен сені алдадым әшейін. А, пранк па? Иә, мә, достар, үстіме су төгіп жіберді Амина. Жынды қыз, бұл пранк қой әшейін. Сен ойлап қалдың ба, шынымен көрмей жатыр деп? Иә. Құрметті достар, Амина алданды, керемет пранк жасадым. Аминаны байқаған жоқпын, бірақ менің бетім краска краска болды. Құрметті достар, сендерден лайк күтеміз. Осы видеоға аямай лайктарыңды басыңдар және комментарий жазыңдар. Арнамызға жазыңдар. Жазылыңдар, құрметті достар, керемет пранк видеолар тағы да шығатын болады. Сау болыңдар. Сау болыңдар. Пока. Пока.